15 ші шілдеден бастап шылым қымбаттайды қаржы министрлігі жариялаған бұйрыққа сәйкес еліміздегі темекі өнімдерінің ең төменгі бағасын елу теңгеге көтері көзделген қазір ол 770 тенге кен теңге екенін ескерсек енді келесі аптадан бастап 820 тенге теңге болмақ әрі келер жылдан бастап тағы ел теңгеге қымбаттамақ бұған темекі акцизімен шикізат және логистика бағасының себеп әрі қымбатшылық арқылы азайту көзделген.